YouTube арнасында кәсіби журналистиканы қалай дамытуға болады? Дәстүрлі бақ пен жаңа медианың айырмашылығы неде? Олар қалай бірлесе жұмыс істейді? Бұл сұрақтар бүгін Алматыда өткен бірінші жаңа медиа форумда талқыланды. Алыс және жақын шет елдерден келген сарапшылар ортақ міндеттер мен жауапкершіліктер төңірегінде ой бөлісті. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Өткен аптада ғана елімізде онлайн платформалар және онлайн жарнама туралы заң күшіне енді. Бұл жаңа медианың қоғамда мойындалғанын, яғни бір белеске көтерілгенін білдіреді, дейді блогсфера өкілдері. Ия, цифрлы форматтағы медиа жобалардың саны күн санап артуда. YouTube арналар, әлеуметтік желілердегі жобалар, оларды жасап отырған инфлюенсерлер белгілі бір деңгейде ықпалды топқа айналды, дейді қатысушылар. Дәстүрлі бақтағы аудитория басқа ғой. Ал жаңа медиадағы аудитория ол енді 17 жас пен 40-тан асқан жастағы азаматтар мен азаматшылар ғой. Сол себепті олардың статистикаға сүйенетін болсақ, ол енді бұл әлемдік статистика деп айтуға болады. Негізі біз 8 сағаттан жоғары әлеуметтік желіде отырамыз. Бұл көрсеткіштің өзі жарнама берушілердің жаңа медиаға бет бұрысының дәлелі деп ойлаймын. YouTube-те бейне контенттердің көлемділігі, теледидардағы сияқты бағдарламалық ағынға бағынбайтыны ерекшелік әрине. Алайда жауапкершілік те ұмыт қалмауы керек. Контент жасаушы авторлар жалған ақпаратты сараптай білуі керек. Бұл енді заңмен реттеледі. Можно, конечно, много что запрещать. Заң жүзінде әрине көп нәрсені шектеуге болады, бірақ блогердің өз адамгершілік кодексі болу керек. Өкінішке орай, қазір көп блогерлер ақшаның атақтың жетегінде кетіп, өзінің ішкі ұстанымынан аттап, қоғамның ережелерін ескермей жатады. Әлеуметтік желілердің интерфейстеріне мемлекеттік тілді енгізу қажет. Блогерлер контентті қазақ тіліне автоматты түрде аудару мүмкіндігін жасауы тиіс. Бұл заң талабы. Ел аумағындағы онлайн платформаларда құқыққа қайшы контентті орналастыруға және таратуға тыйым салынады. Ал ақысыз төленген материалды жарнама екенін көрсететін мәтіндік нұсқаумен таңбалау міндетті. Біз сейчас здесь обсуждали активно на форуме. Это тема рекламы. Форумда белсенді түрде талқыланған тақырып жарнама мәселесі. Жарнаманы таңбалау туралы заң талабын енгізді. Бұл ақылға қонымды талап, себебі аудитория бұл ақылы контент екенін білуі керек. Әрі бұл әлеуметтік желілердегі жарнама мәдениетін қалыптастырады. Заң блогерлерге ресми тіркелуді міндеттемейді. Ең бастысы онлайн ортада. Кәсіпкерлік қызметті жүзеге асыратын кез келген азамат Қазақстан Республикасының кәсіпкерлік кодексін басшылыққа алуға міндетті. Гүлжан Көленқызы, Кенже Амраев, хабар Алматыдан.